Саламатсыздарма, құрметті достар. Мен есімім Ұлболсын Төртеева. Сіздермен сыр бөліскелі жүрмін. Жан жағыңызға қарап, айналаңызға көз жүгіртіңізші. Қазақстанда миллиондаған адамдар кедей өмір сүреді. Жоқшылықтың зардабы несиеге тәуелді болуға алып келді. Бағалар күн санап шарықтаған сайын өмір сүру деңгейі төмендеуде. Билік біздің қоғамды тонап, қорлап, талан-таражға салуда. Көптеген депутаттар мен министрлер адамдардың мұқтажына жек көрінішпен қарап, барынша үн шығармау үшін өтірік уәделермен алдап келеді. Табиғи ресурстарға бай мемлекетіміз бар, бірақ былайша айтқанда алтын сандық үстінде кедей өмір кешудеміз. Әрине барлығымызға өзгеріс керек. Өзгерістердің болуы немесе тоқырауда тұрып қалу өзімізге байланысты. Бізде еркіндік болады ма, әлде жаңа тыйымдар пайда болады ма? Ол тағы бізге байланысты. Еліміздің саяси өміріне қатысу әр қайсымыздың парызымыз. Қазақстан билігі 30 жыл бойы бізге жақсы өмір сүруге уәде беріп келеді. Тек қана уәде. Іспен көрсетер бірде бір халық жанашыры жоқ. Еліміздің байлығын Назарбаев пен оның жанұясы заңсыз тартып алды. Ендігі жас балаша алдан қала бермей, өтірік пен құрғақ уәделерге, жемқорлыққа нүкте қоятын кез келді. Назарбаев пен оның жанұясы ұрлаған байлықтардың барлығын қайтаруымыз қажет. Қазақстан байлығы халыққа қызмет етуі тиіс. Жарқын болашағымыз бен балаларымыздың болашағын ойлаңыз. Елде болып жатқан жағдайға бейжай қарамаңыз. Қорқудың еш қажеті жоқ. Қазақстан мемлекетінің экономикасы мен халқымыздың тұрмыс тіршілігін жақсарту үшін біз Алға Қазақстан атты оппозициялық партиясын құруды жөн көрдік. Егер де сіз шынымен де өзгерісті қаласаңыз, бізге Телеграм желісіне немесе WhatsApp номері арқылы жазып, біздің қатарымызға қосылуға шақырамыз. Өзгерісті бірге жасайық. Біз бірге бір жұдырықты жұмылатын болсақ, кез келген кедергілерді жеңеміз. Алға Қазақстан.